талай тақырыпқа арқау болған Арал теңізі. Үміттерді қайта оятқан кіші аралға қауіп қайда? Келешек бұдан айырылып қалатын болсақ, теңізден айырылып қаламыз, қайтадан балық шаруашылығы айырылып қаламыз. Кіші аралдың сақтаушысы Көкарал бөгеті неден сыр берді? Дамбының жиегінен, біздің Көкарал бөгетінің жиегінен ор қазып алған. Сол жуып, сол қазір бірден тек Көкаралдың жиегімен барады, сол ары қарай бұрынғы арнасымен бармайды. Сырдария өзінің несін бағытын жиі өзгертіп тұратын өзен, сондықтан мына Көкарал дамбысының қарай бір жаңағы арна пайда болды, ол мына Көкарал дамбысына өте қауіпті. Планеталық проблема. Президент пікірі. Көкарал бөгетінің төменгі жағын Сырдария ағыны бұзып жатыр. Дереу қолға алмасақ, кіші аралдан айырылып қалуымыз мүмкін. Кіші аралдан айырылып қалуымыз мүмкін. Бұл жердің халқы аралдан айырылу деген қасіреттің кермек дәмін біледі. Көлемі жөнінен әлемнің төртінші теңізінен көз алдында айырылу аралдықтарға ауыр болғанын кім білмейді. Алайда 90 жылдардан бастап Қазақстан үкіметі солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасына белсене кірісті. Осылайша Көкарал бөгеті салынып, кіші арал пайда болды. Енді кіші аралдан айырылу. Оның беті әрмен. Қызылорда облысына сапарында президент Қасым Жомарт Тоқаев кіші аралды қорғап тұрған Көкарал дамбасының жағдайы дабыл көтерерлік екенін айтты. Себебі теңізге құятын сыңар өзен Сырдария табиғи түрде өз арнасын өзгертіп, су Көкарал су реттегішінен ауытқи бастаған. Табиғаттың ісі. Адам қолымен жасалған 13 шақырымдық алып инженерлік құрылғы Көкарал бөгетін су мүжіп жатыр. Егер дария суы дәл гидро құрылғының өткізгішіне келмесе, онда кіші аралдың суы бөгетті бұзып, миллиардтарға салынған Көкарал көкке ұшты дей беріңіз. Ал ол дегеніңіз жер бетіндегі миллиардтардың өміріне тұз бен шаңдақты ұшырып жатқан өлі аралдың аумағы бұдан әрі ұлғаяды деген сөз. Халық арал тағдырына алаңдайды. Елбасының бастамасы бойынша Сырдария арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтап қалу жобасы іске асырылуда. Осы жобаның және Көкарал бөгетінің арқасында кіші аралдағы су қалпына келді. Көкарал бөгетінің төменгі жағын Сырдария ағыны бұзып жатыр. Дереу қолға алмасақ, кіші аралдан айырылып қалуымыз мүмкін. Теңіз тартыла бастаған жылдары арал тағдыры, адам тағдыры деген ұран пайда болған. Енді Көкарал тағдыры да адам тағдырына айнала бастады. Біз міне дәл қазір Сырдарияның кіші аралға құятын тоғысқан жерінде тұрмыз. Бірақ соңғы кездері осы жерде жаңа арна пайда болған, ол яғни табиғи арна. Егер осы жолмен су кете беретін болса, онда бұл кіші аралға, яғни Көкарал дамбысына қиыншылыққа келуі мүмкін. Мәселе осында болып тұр. Біздің түсірілім тобымыз мәселенің дәл нүктесіне келді. Жергілікті балықшылар Қаратерең ауылының азаматтарынан қайық сұрап мініп, сол қазылған арнаны көзімізбен көрдік. Міне біз міне Сырдария негізгі арнасы анжақ болса, тура міне табиғи жолмен қазылған арнамен келе жатырмыз. Анық көрініп тұр, яғни судың жарты жегені басқа да тікелей қазылып бара жатқан. Егер мына су осылай аға беретін болса өз еркімен, онда Көкарал дамбысынан сол жағынан жаңа жыра пайда болуы мүмкін. Ал ол дегеніңіз Көкарал дамбысына өте үлкен қауіп төніп тұр деген сөз. Жалпы Көкарал бөгеті үлкен арал мен кіші аралдың ортасындағы гидро құрылғы. Ол 2005 жылы Қазақстанның идеясымен салынды. Негізгі қаржы көзі Дүниежүзілік банк. Сырдария арнасын реттеу және солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасы аясында бой көтерген бөгеттің негізгі қызметі кіші Арал теңізіндегі суды реттеп тұру. Бөгеттің биіктігі 6 метр, ұзындығы 13 километр. Су арнадан асса, Ұлы теңізге құлатады.
қалған уақытта 27 миллиард текше метр суды кіші теңіз көлеміне жинайды. Яғни, өте маңызды стратегиялық нысан. Сырдария өзінің несін бағытын жиі өзгертіп тұратын өзен, сондықтан мына Көкарал дамбасының қарай бір жаңағы арна пайда болды, ол мына Көкарал дамбасына өте қауіпті. Сондықтан Көкарал дамбасын нығайтуымыз керек, оның деңгейін көтеруіміз керек, сосын жаңағы мына теңізді Арал қаласына дейін жеткізіп, Аралдың порттық жаңағы өзінің әлеуетін келтіруге барлық мүмкіндік бар. Кшаралды қалпына келтіру, теңізді бөгеу адамзат тарихында болмаған оқиға. Бұны Қазақстан жүзеге асыралды. Ендігі мақсат сол қазақстандық тәжірибенің көрінісі Көкаралды сол арқылы кіші теңізді сақтап қалу. Бұл бөгет эксперименталды болатын. Себеп бұндай тек қана жергілікті сол теңіз табанынан алынған құмдардан ғана жасалған бөгеттің қаншалықты оның мүмкіндігі жоғары екенін біз енді шын айту керек. Бұл біздің Қазақстан тәжірибесінде бірінші рет салынған осындай үлкен алып құрылыс. Бөгеттің төмен жағында дренаждық призма деген болады. Сол арқылы фильтрация болып өткен сулар дренаждық призма арқылы басқа жаққа түсіріледі. Сондықтан бұл жерде мәселені әрине шешу үшін жаңағы эксплуатациялық жұмыстар солардың несінде қаралу керек. Қазір Арал теңізіне әмударя құймайды. Сондықтан бар үміт тек Сырдарияның суында. Ал Дариядан Көкаралдан басына дейінгі аралықтағы ауытқыған арнаның мәселесін шұғыл шешу өте маңызды. Судың тұрғанына Көкаралда 13 жыл болды. 2005-2006-тан бастап, қазіргі дейін 13 жылда. Енді оның Сырдария өзенінің аяқ жағында таяз, сон тазалау керек. Дамбының жиегінен, біздің Көкарал бөгетінің жиегінен ор қазып алған. Сол жуып, сол қазып бірден тек Көкаралдың жиегімен барады. Сол ары қарай бұрынғы арнасымен бармайды. Соны бөгеу керек, соны жөндеп, сосын мына жағында тағы бір 600 метрдей жер жиегі жуылған. Өткен ішінің барлығы қамыспен бітеліп қалған, ана арнаға мына су тастағысы имаратқа келетін жолдың бәрі бітеліп қалған. Соның бәрін тазалау керек. Жалпы Арал апаты адамзат баласына үлкен экологиялық проблемалар әкелді. Халықтың денсаулығына шарлап, адамдар теңізді тастап жан жаққа кетті. Теңіз суы тұзданып, Сырдарияның суы өлі теңізге сыздық табағып жатты. Халықтың туу көрсеткіші төмендеп, адам өлімі күрт көбейді. Ауыл шаруашылығын күшейтеміз деген советтік асыра сілтеушілік кесірінен Әмударияның арнасы Өзбекстанның егістіктеріне бұрылып, Сырдария бірнеше жерден бөгілді. Әр бір 5 жылдықта өзімізге мақсат қойдық та. Мысалы осы 5 жылдықта бәленбай 1000 гектар енгіземіз, кейін келесі 5 жылдықта бәленбай деп. Сөйтіп Сырдария мен Әмударияның екі үлкен өзенінің суларын 85-ші жылға шейін толық алып суармалы жерлерге жібердік. Мәшкен оқта. Содан кейін су Арал теңізіне түспегеннен кейін ол екі өзеннің жаңағы су ұстап тұрды ғой кезінде. Одан кейін біртіндеп Арал кете бастады. Тек қана батыс жағында өте ашты сулары бар көл қалды. Оның жаңағы теңіз мысалы мұхиттарда теңіздерде 30 грамм 1 литрге дейін болса, ана жерде 130 грамм шейін судың тұздылығы сондай артып кетті. Жаңбыр ол мерзі аз болады. Жел болса дауыл болады. Оның бір жағында бір жағынан Байқоңырдан ұшқан космодромнан ұшқандардың барлығы желді сол Аралдың маңайынан нетеді. Ал енді жаңа су болса, ол жердің барлығы жаңағыдай құм азаяды деген сөз. Аралды құтқаруға енді ғана егемендігін алған елдер Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан және Қазақстан талпынып көрді. Алайда Қазақстан тарапы ғана теңізді сақтап қалу жобасына ынталылық танытып, нәтижесінде ұлы теңіздің бір пұшпағы кіші арал қайта толды. Енді Қазақстан және Өзбекстан Біріккен ұлттар ұйымымен бірлесіп, үлкен теңіз ұлтанына сексеуіл егу жобасын бастады.
теңіздің құрғаған жерінде бұрынғы бос жатқан сорт топырақтар ауаны ластайды. Осыны көшпелі құмды тоқтату мақсатында, шаң-тозаңға ауаға жібермеу мақсатында Біріккен Ұлттар Ұйымымен мынау орман шаруашылық мекемелері бірлесіп мынау аралдық құтқару қоры арқылы жобалар жасалып жатыр. Осыған дейін 360 гектар жерге мынау сексеуіл көшеттері отырғызылды. Бұлардың енді шығымы жаман емес, бейімделген өсімдіктер өсіп жатыр. Келешек бұның да көлемін ұлғайтамыз деген жоспарымыз бар. Кішіарал аймақтың экологиясы мен экономикасын жақсартып отыр. Көкарал бөгеті артылған суды үлкен аралға жібереді. Себебі теңіздің құрғаған бөлігінде ұмытпауымыз керек. Дегенмен теңіздің қазақстандық бөлігінде микроклимат жақсара бастаған. Көкарал платинасының төменгі жағын қазір біз жасанды атырау жасайық деп жатырмыз да. Өйткені жаңағыны су көп жылдары жаңағы су ағып кетіп жатып, ол жерде жа текшер бойынша бетінде жа жұқа ғана қылып су басып, ол сулар ешқандай жаңағы экологиялық жағдай түзеуге ешқандай септігін тигізбейтін болды. Сондықтан біз қазір енді ол жерде жа бірнеше канал жасап, мына Барса Келмес қорығына шейін суды апарып, сол жерде жаңағы жайрандардың, бөкендердің, құландардың сол жерде өмір сүру жағдайын жасағымыз келіп жатыр да. Су болса ол жерге барлық келеді ғой біртіндеп. Ол жерде енді қазір жалғы бер жағында біраз жақсы жағдайлар жасалды, құстар көбейді. Мысалы жаңағы жабай шошқалар да қазір ол жерде әжептәуір көп. Жалпы жағдай жаман емес қазір, бірақ оны ары қарай тағы да жақсарту керек. Арал теңізінің көлі ауданы 2.5 километр квадрат. Квадрат километрден 3.2 квадрат километрге дейін үлкейді. 11.5 куба километрден 27.1 куба километрге дейін көбейді су. Тұздылығы 27.1 12-ке дейін түсті. Тұздылығы содан бастап балық көбейе бастады. 13 түрлі балық шыға бастады. Тұздылығы кеткеннен кейін адамдардың әл-ауқаты, экономика жағдайы бәрі жақсарды. Балықшылар қайтып, көшіп кеткен балықшылар қайтадан келді. Мамандар судың тұздылығы азай, тек қамбала ғана жүзіп жүрген теңізге балықтың 14 түрі қайта оралған дейді. Ал 60 жылдары теңізде балықтың 32 түрі жүзіп жүрген. Соған сай Арал маңының балықшылар жылына 8000 тонна балық аулап жүр. Егер 2000 жылы Кішіаралдан бар жоғы 400 тонна қамбала балығы ауланғанын ескерсек, бұл үлкен көрсеткіш. Жалпы облыс бойынша балық аулау көлемі соңғы 6 жылда 2 есеге өскен. Судың көлемі үлкейген сайын балықтың көлемі ұлғаяды. Енді ғылыми зерттеу институттары өздерінің лимиттерін беріп отыр. Қорына байланысты ауланатын балық жылда 7100-7200 тонна лимит береді. Келешек екінші фаза басталса, судың көлемінде бұл 2 есеге ұлғаяды деген мүмкіндігіміз бар. Ол дегеніміз мынау енді бүкіл Қазақстан Республикасын осы сапалы арал балығымен қамтамасыз етуге мүмкіндік аламыз. Және ауысқан балық экспортқа шығаруға мүмкіндіктер болады. Арал ауданында 7 балық зауыты жұмыс істейді. Арал балығы Дания, Германия, Грузия, Ресей, Қытай және Еуропа елдеріне де экспорттала бастаған. Облыста балық өнімінің экспорты 9 есеге ұлғайған. Мәселен, мына балық өңдеу зауыты 20 түрлі балық өнімін өңдейді. Балықты шетелге тек шикізат күйінде шығарудан пайда жоқ. Сондықтан бұл кәсіп иелері Кішіарал балығын қақтап, тұздап, бір балықтың өзінен бірнеше түрлі тағам түрін жасайды. Балық осы мекемеге қарасты 8 балық аулау учаскесі бар. Яғни Кішіарал теңізінен 5 учаске, және де көлдерден 3 учаскеден балық ауланып, осы жерге әкелініп, қалдыметтерге қатырылып өңделеді. Кішіарал Сырдария арнасын реттеу және солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасының бірінші кезеңінде қалпына келтірілді. Қызылорда гидроузын үлкен реконструкциядан өткізу қажеттілігі туып отыр. Қараөзек су қоймасы күміскеткен контррегулятор ретінде жұмыс істеу керек. Көктемгі суды алып, жаңағы қажетті суармалы жерлерге су жеткізу үшін. Ал қараөзек, ол қараөзек
көлдер системасын, 60 шақты көлдерге қажетті суды қамтамасыз ететін, көлдер жүйесін қамтамасыз ететін су қоры болу керек. Сондықтан осы жобалардың бәрі жаңа солтүстік аралдың екінші кезеңінің жобасының ішіне аясына кірген. Сондықтан осы жобаны іске асыруға елбасы тапсырма берді. Үкімет айттым ғой, келесі жылы өзінің арнайы қаулысымен қабылданып, осы жұмыстарға тиісті қаражат жоспарланды. Осының бәрі аралдың болашағына үлкен сеніммен, үмітпен қарауға болады. Көкарал бөгетінен бөлек Дария арнасына мына Ақлақ гидроқұрылғысы салынды. Ақлақ теңіз маңындағы 8 көлге су жібереді. Теңіздің қайтқан күйінде көрдік. Иә. Барлық кемелер далада құмда қалды, қайырлап, қайтып-қайтып әр жерде. Онан кейін үдіре халық көшті әр жерге. Көшіп-көшіп. Осы көшпеген біз ұстағандар қалып, қазір осы өзіміздің елімізде, туған жерімізде тіршілік етіп жатырмыз. Мына су бұрын 25 жылдың ар жағында болмаған су. Міне бүгіннің қасына мына стартерден келіп тұрған су. Енді осы жаңада жаңа құйып жатыр, ертең көбейіп мына ауылдың алдын бәрі теңіз болады деп отырмыз. Кішіаралдың келуі әсіресе осы теңізге ең жақын орналасқан бөген, Қаратерең ауылдарына оң әсерін тигізді. Көлдер суға толып, балық аулана бастады. Кіші арал туралы қазір енді негізгі мәселе енді оның екі жақты ғой. Біреуісі экология, жаңағы басында айтқанымдай, біраз жердің суын суман басу арқылы біз құмдардың, тұздардың ұшуын азайттық. Екінші енді ол әлеуметтік жағдай, ол жаңағы балық аулау елдерге жаңағы балықты ұстау арқылы, оны өткізу арқылы, оны жаңағы переработка дейді жасау арқылы соның халықтардың тұрмыс жағдайларын жақсарту. Қалай десек те, кіші теңіз портты қала Аралға 17 шақырымға жақындаған. Енді сол Сырдария арнасын реттеу және солтүстік аралды құтқару жобасының екінші кезеңі жүзеге асса, теңіз жағалаған жұрттың жағдайы бұдан да жақсарады деген сенім бар. Оған негізде жоқ емес. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегімен жүзеге асқан солтүстік аралды реттеу жобасы Арал өңірінің халқына үлкен қолдау болды. Кезінде үдере көшкен халық тұрақтап, өңірдің өмірі өзгерді. Арал өңірі, Сыр бойының әлеуметтік экономикалық саласы соңғы жылдары еңсесін көтерді. 2012 жылдың макроэкономикалық көрсеткіштерін сараптап отырсақ, барлық көрсеткіштер бойынша біз 16 аймақтың ішіндегі ең соңғы орында болдық. Сондықтан елбасы облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына ерекше көңіл бөліп, қосымша шаралар қабылдауды үкіметке және әкімге тапсырма берілген. Соның аясында біраз жетістікке жеттік. Соңғы 6 жылдың қорытындысы бойынша айта аламыз, өңдеу өнеркәсібін дамыту бойынша Қызылорда облысы ең қарқынды дамытқан аймақтың бірі. Бізде өңдеу өнеркәсібінің көлемі осы соңғы 6 жылдың ішінде 3 есе өсті. Аралдықтарда аралдың болашағына үмітпен қарап отыр. Экологияның эпицентрінде өмір сүру, тұз бен шаң жұту, сонда да келешектен үміт күту. Арал секілді алып теңізінен айырылған халықтың ғана қолынан келетін секілді. Қазір енді техникалық, экономикалық негіздеме жұмыстар жасалып жатыр. Алдыңғы өзі 8-6 компоненттен тұратын болса, соның 6 компонентінің қазір құрылыс жұмысы басталуына мүмкіндік алып отыр. Ол енді Сырдария өзенінің арнасын реттеу, гидроузелдер жөндеу және мына Қамыстыбас Ақшатау көлдер жүйесін реттеу. Ең үлкен мәселе осы Көкарал бөгетін 48-ші атметке көтеру мәселесі. Біз енді осыған үлкен сенім артып отырмыз. Бұл енді басталады деген ойдамыз. Кішіаралдың сақтаушысы Көкарал бөгеті өңірдің өмірі үшін қаншалықты маңызға ие екенін осыдан ақ біле беріңіз. Теңдессіз жоба кішіаралды сақтау, өмірлерді сақтау, сенімдерді сақтау, жалпы елді сақтау.